Дәл қазір үкіметтің отырысы өтіп жатыр. Оның барысында агроөнеркәсіптік кешенді дамыту карталары таныстырылды. Ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары Қайрат Айтуғановтың мәліметінше, даму карталары саланы 13 бағыт бойынша жетілдіруді көздейді. Оның ішінде қой шаруашылығы, аграрлық ғылым, сиыр еті өндірісі бойынша нақты шаралар көрсетілген. Министрлік қайта өңделетін өнімдердің жалпы өндірісін 1,9-дан 3 триллион теңгеге дейін ұлғайту үшін 79 жаңа зауыт салу керек деп отыр. Сала тозған техника кесірінен жинау науқанында 200 миллиард теңге шығын көрген. Техникалық паркты жаңарту үшін мөлшері 5% несие беру бағдарламасы енгізілмек. Бұдан бөлек бүгінгі отырыста Қазақстанда электронды сауданы дамыту, денсаулық саласын цифрландыру, сондай-ақ Пхёнчханда өтетін 23-ші қысқы олимпиадаға дайындық барысы талқыланады.